Қанның қоюлануы ауру емес, бірақ қандай да бір қауіптің белгісі. Егер оны сұйылтып, өз мөлшеріне келтірмесе, кез келген ағзаға теріс әсер етеді. Тіпті созылмалы дерттің дендеуіне себепші болады. Видеоны соңына дейін көріңіз. Сіз естіп білмеген ақпараттар бар. Арнаға тіркеліп, лайк басып, қазақша контентке қолдау білдіре кетіңіз. Қанның оңай ұюы әртүрлі медициналық мәселелерден туындауы мүмкін. Аномальды тромбтың пайда болуы өте қауіпті және инсультқа, жүрек соғуына, қан ұйғышына, инфаркт пен қан қысымының жоғарылауына әкелуі мүмкін. Қан сұйылтқыштар деп аталатын антикоагулянттарды қанты сұйылтпайды, бірақ қанның ұюын тоқтатады және оны дәрігер тағайындай алады. Антикоагулянттардың бірі В витаминімен күресетін варфарин. Сонымен қатар, егер дәрігер дәрі-дәрмектерді қажет емес деп санаса, сіз қаныңызды сұйылту үшін кейбір табиғи құралдарды пайдалана аласыз. Наттокиназа бұл ферминді ыдыратуға қабілетті фермент. Бұл қанның ұюының қалыпты процесінің бөлігі. Наттокиназа натто бұршағында ашытылған сояда болады. Наттокиназа қанның ұюы жүйесіндегі табиғи зат. Фибриногенді азайтуға көмектесетін қанның тиімді сұйылтқышы ретінде белгілі. Ол қанның пайда болуымен көмектеседі. Қан кетудің алдын алу үшін бәрімізге біршама фибриноген қажет. Бірақ фибриноген мөлшері қартайған сайын артып, қанды жабысқақ етуі мүмкін. Қан оңай ұйып қалуы үшін тым жабысқақ. Наттокиназаны аш қарынға қосу керек. Тәулігіне 100-300 мг наттокиназа қабылдау керек. Наттокиназ қоспалары оңай қан кететін немесе жақында қан жаралары, жақында хирургиялық араласу, инсульт немесе инфаркт алған адамдарға қосылмайды. Хирургиялық араласудан бұрын кем дегенде 2 апта ішінде наттокиназа қоспасын қабылдамаңыз. Бромелайн тромботиттердің байланыс қабілетін төмендетуге көмектеседі. Бромелейн бұл ананастан алынған фибриноген синтезін тежеуге қабілетті фермент. Бромелейн сонымен қатар фибрин мен фибриногенді тікелей төмендетеді және тромботиттердің агрегацияға қабілеттілігін төмендету арқылы қанды сұйылтқыш ретінде әрекет етеді. Әдеттегі қосымша доза тәулігіне 500-600 мг бромелейн. Бромелайн қоспаларының басқа антикоагулянттарымен бірге қабылдауға болмайды. Себебі бұл көп қан кетуіне әкелуі мүмкін. Бромелейн ананастарда болғанымен, ананас жеу қанның жұқаруына ешқандай әсер етпейді. Сарымсақты көріңіз. Сарымсақ бұл қанның танымал табиғи сұйылтқышы. Инфаркт қаупін азайтуға көмектеседі. Бляшка төмендейді және қан қысымы жоғарылайды. Сарымсақ құрамындағы қандағы холестерин мен триглицидтерді төмендетуге көмектеседі деп саналатын алиум және алисин қосылыстары бар. Әдеттегі доза тәулігіне 1 түйір сарымсақ. Пиязды жеңіз. Диетада пиязды қосу тромботиттер агрессиясын болдырмауға көмектеседі. Пияз құрамында аденозин бар. Ол антикоагулянт рөлін атқарады, яғни қан ұюына жол бермейді. Шикі пиязды жеу пияздың пайдасын алудың ең жақсы тәсілі. Қанның ұюын азайту үшін зімбірді қолданыңыз. Гингерол қан жасушалары мен тромботиттердің ұюы мен жабысуын төмендететін, қанды сұйылтатын қосылыс. Сонымен қатар, бұл зат ағзаға сіңген холестерин концентрациясын төмендетеді. Сондай-ақ, зімбір қан тамырларының айналасындағы бұлшықеттерді босаңсытып, қан қысымын төмендетуге көмектеседі. Зімбірді шикі зімбір тамыр, ұнтақ немесе капсула түрінде тұтыныңыз. Пісірілген зімбір тамыры ең тиімді. Қанның сұйылту әсері мен зімбірді қолдану арасындағы байланысты ұсынатын дәлелдер болғанымен, көп зерттеулер қажет. Пісіру кезінде куркума қосыңыз. Сіздің тамағыңызға куркума қосу қан ұюын бақылауға да көмектеседі. Куркума тағамдық дәмдеуіш ретінде және денсаулықтың көптеген мәселелерін табиғи үй құралы ретінде қолданады. Куркума құрамындағы негізгі антикоагулянт қан ұюына әкелетін тромботиттердің жабысқақтығын төмендетуге көмектесетін
куркумин, тәулігіне 500 мг, 11 грамм куркуманы қабылдау ұсынылады. Куркуминнің тиімділігі варфарин антиоглянтына ұқсас, сондықтан куркуманы антиоглянттармен бірге қолдануға болмайды. Куркума Үндістан мен таяу шығыс тағамдарына танымал дәмдеуіш. Жаттығу жасау. Тұрақты жаттығулар мен белсенділік организмдері К дәрумені деңгейін төмендетуге көмектеседі. Қарқынды жаттығулар қандағы К витаминінің деңгейін төмендетеді және қан ұюын азайтуға көмектесетін қуатты антиоглянт плазминогенттің белсенділігін ынталандырады. Спортшыларда К витаминінің мөлшері аз болады. Холестерин деңгейін төмендету үшін жүзу, аэробты немесе жоғары қарқынды күш жаттығулары ұсынылады. Аптасына 3-4 күн жаттығу жасау керек. Әр аэробты жаттығуда 30-45 минут бұрын, 5-10 минут бұрын қыздырудан бастаңыз. Диетаңызға балық пен балық майын қосыңыз. Пісіру кезінде балық өнімдерін пайдалану қанды сұйылтуға көмектеседі. Майлы балықтарда омега-3 май қышқылдары бар. Олар қанды сұйылтуға және жүрек қан тамырлары ауруларының қауіпін азайтуға көмектеседі. Омега-3 май қышқылдары көп балықтарға скумбрия, тунца, лосос, анчоус және майшабақ жатады. Тромбоциттер қан ұйығышын қалыптастыру үшін қан тамырларының қабырғаларына жабысады. Омега-3 май қышқылдары тромбоциттердің тұтқырлығын азайтуға көмектеседі. Омега-3 сонымен қатар қанның ұю механизмін баяулатады. Инсульттің немесе инфаркттің тез басталуына жол бермейді. Қан кету, инсульт сияқты асқынулардың алдын алу үшін төмен дозада омега-3 қоспасы ұсынылады. Күніне 3000 мг-нан астам балық майын қосу қан кету қаупін арттыратынын ескеріңіз. Комбуча – ашытылған шай ішіңіз. Қанның жұқаруын ынталандыру үшін сіз комбуча шайын ішіп көруге болады. Комбуча – бактериялар мен ашытқылардың симбиотикалық бактериясын қолдану арқылы шайдың ашытуы арқылы өндірілген жеңіл немесе ашыған қара немесе жасыл шай. Қымыз шайының тиімділігін дәлелдейтін медициналық зерттеулер жоқ. Алайда көптеген шөптер мен үй терапевтері бұл сусынның денсаулыққа пайдасы көп деп санайды. Үйде көбіне қайнатылған комбу пайдадан гөрі көп зиян тигізуі мүмкін. Себебі ішімдікті ішетіндер шайды ластаушы заттардан жиі ауырады. Операциядан 1 апта бұрын қымыз шайын азайтыңыз немесе ішпеңіз. Дәл сол сияқты сізде етеккір қаныңыз көп болса, шай ішуден бас тартуыңыз керек. Комбуча шайы газ, асқазан, жүрек айну, безеу, бөртпе, диарея немесе бас ауруы сияқты кейбір жанама әсерлер тудыруы мүмкін. Зәйтүн майын қолданыңыз. Зәйтүн майы зәйтүнді ұсақтап, басу арқылы жасалады. Зәйтүн майындағы полифенолдар қанның тым қоюлануына жол бермейтін, қабынуға қарсы, антиоксидантты, антиагулянттық қасиеттерге ие. Экстра зәйтүн майы бұл тазартылмаған май. Бұл бірінші пресеуден жасалған, талғампаздығы жоғары қызыл шарап ішіңіз. Қызыл шарап құрамында полифенолдар сияқты күшті қан еріткіштері бар. Бұл заттар қошқыл жүзімнің қанда күңгірт пигментінде болады және олар қанның ерте ұюына жол бермей жұмыс істейді. Күніне кішкене жүзім шырынымен тамақтаныңыз, немесе 1 стакан қызыл шарап ішіңіз. Қызыл шараптың денсаулыққа пайдасы туралы әлі талай пікірталастары бар. Кейбір зерттеушілер жүзімнің пайдасын көрсетті, ал басқалары алкогольдік сусындар шамадан тыс тұтынылған жағдайда ғана жұмыс істейді деп санайды. Әйелдер қанның жұқаруы үшін 1 порция алкогольді іше алады. Ерлер күніне 2 порция алкоголь іше алады. Құрамында алкоголь бар сусындарға жүкті және емізетін әйелдерге тыйым салынады. Тәулігіне алкогольдің ұсынылған мөлшерінен артық тұтыну денсаулыққа кері. Анар шырынын ішіңіз. Анар шырыны
полифенолға да бай және қан айналымын жақсартатын қасиетке ие. Сонымен қатар анар шырыны систолалық қан қысымын төмендетуге көмектеседі. Анар грейпфрут сияқты көптеген дәрі-дәрмектермен, мысалы варфаринмен, ACE ингибиторларымен, статиндермен және қан қысымына қарсы дәрі-дәрмектермен әрекеттесе алады деген алаңдаушылық бар. Сондықтан дәрігермен дәрі-дәрмектер туралы сөйлесіп, олардың анармен өзара әрекеттесуін сұраған дұрыс. Күніне жарты стакан анар ішіңіз. Әрқашан жеткілікті мөлшерде су ішіңіз. Көптеген адамдар сусыздандырылған, тіпті оны білмейді. Судың жетіспеушілігі қанның қоюлануына әкеліп соғады. Бұл тромбтың пайда болу қаупін арттырады. Сондықтан дегидратацияның алдын алу үшін күніне кем дегенде 8 стакан су ішу керек. Ем болсын. Видеоны жақындарыңызбен және достарыңызбен бөлісіп, келесі видеода кездескенше сау-саламатта болайық. Ауырмаңыздар, дендеріңіз сау болсын. Сіздермен бірге Шипагер арнасы.